Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарына назар салайық. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков әсем балалар үйінің тәрбиеленушілерін мерекелерімен құттықтап, жазғы ойын сауық демалыстарына 7 миллион теңгенің сертификатын табыс етті. Это деньги, которые мы передаем вашим учителям для того, чтобы они летом вам организовали достойно хорошую отпуск. Еще раз с праздником. Тарихтан тағылым, өткенге тағзым. Осында ятаумен Жезқазған қаласында саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алуға арналған халқаралық форум өтті. Толығырақ бүгінгі топтамада. Бірінші маусым, халқаралық балаларды қорғау күніне орай шахмат турнирі ұйымдастырылуда. Сайыз 10 күнге созылмақ. Атаулы күннің айшықты ақпаратынан бастайық. Балалар күні мерекесіне орай аймақ басшысы отбасылық үлгідегі әсем балалар үйінің тәрбиеленушілеріне тосын сый жасады. Бірінші маусым мерекесімен құттықтаған облыс әкімі мекеме басшысына балғындардың жазғы ойын сауық демалыстарына қажетті 7 миллион теңгенің сертификатын табыс етті. Сайын тойланатын мереке балдырғандар үшін бүгін ерекше болды. Балалардың сыңғырлаған күлкілері мен әсем дауыстары шараның көркін қыздырды. Балалар үйіне келген қонақтарды жеткіншектер өз таланттарымен таңғалдырды. Александра Мамедова да әсем балалар үйінің тәрбиеленушісі. Биге деген қызығушылығым ерекше деген. Бой жеткен қаламыздағы 59-шы мектептің қазақ сыныбында оқиды. Биыл 9-шы сыныпты бітірген Александра барлық мемлекеттік емтиханда жақсы деген бағаға тапсырыпты. Айтуынша, бүгінгі мерекеге ерекше дайындалған. Бүгін біз әндер, өлендер, билер дайындадық. Сосын барлығымыз бірге флешмоб билейміз. Мекеме директоры Светлана Прокопьев өзінің тәрбиеленушілері туралы үлкен мақтанышпен айтты. Бүгінгі мерекеге өте көп дайындалған ең қиыны топтық би ұйымдастыру болды дейді директор. Себебі әрбір баланың талап талғамы әртүрлі болғандықтан тәрбиеші мамандар соның барлығын ескеріп жұмыс жасаған. Отбасылық үлгідегі балалар үйінде бүгінде әртүрлі жастағы 47 бала тәрбиеленуде. Бір айта кетер жайт, бізде ағалы інілі немесе әпкелі сіңілілер секілді ағайындылар бірге тәрбиеленуде. Бүгінгі мына мерекеге тәлімгер ұстаздар да келіп отыр. Бұл жобаның жүзеге асырылып жатқанына біраз уақыт болды. Міне енді ертең тәлімгерлер екі баланы патронаттық тәрбие бойынша өз отбасыларына алады. Облыс әкімінің арнайы құттықтауына ие болған жеткіншектерге түрлі сыйлықтар табысталды. Өз кезегінде ән мен биден шашу шашылған концерттік бағдарлама соңы флешмобқа ұласты. Ал аймақ басшысы балғындарды мерекесімен құттықтап, оларға ерекше сыйлықтар тарту етті. Халықаралық балаларды қорғау күні. Осы мерекелерімізбен шын жүректен құттықтағым келеді. Әдейі бүгін келіп отырмыз. Өзім мына әріптестермен бірге сіздерді бір жағынан танысайын деп, екінші жағынан осы мерекелерімізбен құттықтауға. Сосындықтан осылай алдыңызда қойған мақсаттарыңызға жете беріңіз деп тілегім келеді. Оған үшін және айтқандай денсаулықтарыңыз зор болсын. Шара барысында аймақ басшысы балалар үйінің медициналық кабинетінде болды. Балалардың өмірімен және сабақ үлгерімдерімен танысқан басшы балғындардың жетістіктерімен қуанды. Салтанатты мереке соңында спортшылардың дайындаған бағдарламасы жиналғандардың көңілінен шықты. Жауынгерлік шеберлік мектебінің оқушылары өз өнерлерін ортаға салып таланттарын паш етті. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахтинск қаласында да балалар күніне орай түрлі шаралар өткізілді. Қалалық мешіт қызметкерлері мен прокурорлар да балғындардың көңілін көтеруге атсалысты. Сонымен қатар балғындарды дамыту орталықтары Лесенка Успеха және қазақ тілінде дарын балалар орталығы ашылды. Тақырыпты тілші толықтырсын. Халықаралық балалар күніне орай Шахтинскінің прокурорлары жазасын өтеуші жандардың балаларына арнап мерекелік кеш өткізді. Онда балғындарға ойындар ұйымдастырылып, ойыншықтар мен сыйлықтар таратылды. Сонымен қатар бүлдіршіндерге дастархан жайылды. Бұл шараға балалар үйінің мүмкіндігі шектеулі жеткіншектері де шақырылған. Их становится с каждым разом меньше. Біз қылмыстың азаюын тілейміз. Бұл жерде балалар аналарымен келді. Олар сонан соң әкелеріне біз мерекені көңілді өткіздік деп хат жазады. Бұл мереке жазасын өтеушілерді де жақсылыққа жетелеуге ықпал жасайды.
дарын балалар дамыту орталығында қазақ тілінде білім беріледі. Мұнда бүлдіршіндер 3-5 жас аралығында тәрбиеленеді. Орталықта балғындар қазақ тілі, әнби, логопед мамандарынан 11 бағыт бойынша оқытылады. Ата-аналар кешкі 5-тен 7-ге дейін балаларын алып келіп, мамандар арқылы дайындайды. Ну, я думаю, сейчас да. Қазіргі таңда ешқандай қазақ тілінде балаларды дамыту орталығы жоқ. Мен балаларымды өзім оқыттым. Мұнда біз балаларды барлық жағынан даярлаймыз. Сондықтан қаламыздағы балаларға тиімді осына орталық деп ойлаймын. 80-100 балаға дейін қабылдаймыз. Балалар күніне орай мешіт қызметкерлері де батуттарда балғындарды тегін ойнатты. Сонымен қатар бүлдіршіндерге балмұздақ таратылды. Шахтинскіде мерекелік шара жылдағы дәстүрге айналған. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тарихтан тағылым, өткенге тағзым. Осындай атаумен Жезқазған қаласында саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алуға арналған халықаралық форум өтті. Жиынға Жапония, Румыния сияқты 5 бірдей мемлекеттің өкілдері келді. Шараға сондай-ақ мәжіліс депутаттары, ассамблея мүшелері және ғалымдар қатысты. Олар Ұлытау өңіріндегі тарихи жерлерге, мұражайға және әйгілі степлактың лагеріне арнайы бас сұқты. Форумның алғашқы күні Жезқазғандағы бизнес және көлік колледжінде Қазақстан халқы ассамблеясының қоғамдық келісім кеңесінің мәжілісі ашылды. Мұнда енді кеңес мүшелері тұрғындардың арыз шағымдарын қабылдап, оның шешілуіне ықпал етпек. Яғни бұқара мен билік арасындағы алтын көпірге айналады. Кеңесіп отырып, әлгі қазақта сөз бар, кеңесіп ішкен тон келте болмайды дейді. Осы зал арқылы бір жақсы нәтижелерге қол жеткізіп, елдің ішінде бірлік пен татулықты нығайтуға қажетті құжаттар қабылданатын орын деп есептеймін. Тарихи деректерге сүйенсек, өткен ғасырдың 50-ші жылдары степлакта 21.090 адам тұтқындалған, 40-қа жуық ұлт өкілдері темір торға тоғытылған. Ауыр азаптан 500-ге жуық адам көз жұмған дегенде деректер бар. Саяси қуғын сүргіннің ықпалына қарсылық білдірген қараша халықтың наразылығы кеңгір көтерілісіне себепкер болған. Жайға созылған көтерілістің соңы күшпен басылып, қаншама қан төгіліп, қыршын өмірлер қиылды. Бүгінде даладағы тамұқтың орны ғана сақталған. Әлі күнге дейін жаңағы степлак лагерінің фундаменті, қабырғалары сақталынған. Бірақ аздап реконструкциялық жұмыстар жүргізілсе, оны болашақта аспан астындағы ашық мұражай ретінде халыққа, елге көрсетуімізге болады. Бұл жалпы тек қана қазақ халқына емес, қазақ халқының тарихы емес, бұл сол кездегі бірнеше ұлттардың тарихы. Форум барысында Қазақстан халқы ассамблеясының қайырымдылық керуені жалпыұлттық жобасы аясында қаладағы балалар үйінің біріне көмек көрсетілді. Бұдан бөлек ассамблея мүшелері мен ғалымдар шаһардағы 9 колледжде студенттерге мәңгілік ел тақырыбында дәріс оқыды. Өткен ғасырдың тарихи ақтаңдақтары мен саяси қуғын сүргін туралы мағлұмат берді. 9800-тің ішінде 23000 адамның істері қаралатты, оның ішінен 3000 адамнан жуығы атылады. Оның бәрі осында Қазақтың елінде, Қазақтың жерінде болды. Осында Қазақтың елінде 11-ден аса лагер осы жерде болған болатын. Сондықтан бұның бәрін біз ұмытпаймыз. Форумның пленарлық отырысында үндеу қабылданды. Халықаралық шарадан ескерткіш ретінде жиналған қонақтар Ұлытау төріндегі таңбалы тас саябағына ағаш көшеттерін отырғызды. Азамат Серкан, Арман Нартай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзілістен кейін жаңалықтарымыз жалғастырамыз. 1-ші Қарағанды арнасы қосулы болсын. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымыз жалғастырамыз. Облыс әкімінің 1-ші орынбасары Асылбек Дүйсебаев жұмыс сапармен Сәтбаев қаласында болып қайтты. Ағымдағы жылы құрылысының 2-ші кезеңі аяқталуы тиіс 15 көпқабатты тұрғын үй кешеніндегі жұмыстармен танысты. Сондай-ақ өзге де әлеуметтік нысандарды аралап, нақты тапсырмалар жүктеді. Сәтбаев қаласына ат басын бұрған Асылбек Дүйсебаев бой көтеріп жатқан жаңа ықшам ауданына қызу жүріп жатқан құрылыс жұмысының жайып жасарымен танысты. Аталмыш нысанның бой көтеруіне бюджеттен 8,13 миллиард теңге бөлінген. 15 тұрғын үй кешенінің инженерлік жүйе құрылысы 1,18 миллиард теңгені құрайды. Валдан көрі,
Маусым айының ортасында қос көп қабатты тұрғын үй кешені қолданысқа берілмек. Жаңа нысан балалар алаңқайларымен көп салалық ойын аймақтарымен толығады. Халық қалаулысының тағы бір бас сұққан мекемесі 600 орынға жасақталған білім ошағы. Аталмыш жоба меже бойынша жұмыс атқаруда. Құрылыс жұмысының жалпы құны 1,2 миллиард теңге. Құрылыс ағымдағы жылдың тамыз айында тәмамдалады. Сондай-ақ жаңа білім ордасында мектепке дейінгі шағын орталық ашу жоспарда. Әлеуметтік нысандарды аралау барысында мердігерлердің құрылыс қарқынының жүзеге асудағы есептері де тыңдалды. Іссапар соңында облыс әкімінің бірінші орынбасары жүргізіп жатқан құрылыстардың лайықты салына назар аудару керектігін және сала басшыларына әлеуметтік нысандарды уақытында қолданысқа беруді тапсырды. Арман Нартаев, Азамат Серкхан, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда балалар күніне арналған мереке өз жалғасын тапты. Қалалық әкімшілік ұйымдастырып жатқан бұл шара қала тұрғындарының көңілінен шығып, жиналған бүлдіршіндер мен ата-аналар уақыттарын көңілді өткізді. 14 жасқа дейінгі балалар аттракциондарды тегін пайдаланып, мерекелік думанның қызығына батты. Балаларды қорғау күніне орайластырылған шаралар қаламыздың орталық саябағында да жалғасын тапты. Мерекеде бүлдіршіндермен әртүрлі ойын ойнатылды. Одан басқа асфальтта сурет салып, қалауларынша саябақта қыдырып қайтты. Мне нравится рисовать из сказок русалок всяких. Всяких существ, которых еще не существует. Полянку с цветочками. Потому что я люблю цветочки. Я люблю этот мир, он нас спас, и я благодарю наш мир, я рисую мир. Я рисую солнце, землю, еще один ребенок, потому что для День защиты детей. Собаки, они очень хорошие друзья человека, они очень смешные и очень любят людей. Сонымен қатар балаларды құттықтауға канистерапия орталығынан Нипаулинг, Лабрадор, Хаски тұқымдарының иттері де келді. Төрт аяқты адам достары арнайы сараптамалардан өтіліп қолға үйретілген. Бұл иттер мүмкіндігі шектеулі балаларды қоғамға бейімдеуде жұмылдырылады. Центр канистерапии. У нас специально обученные отобранные собаки работают. Бүгін біздер балаларды қорғау күніне орай саябаққа канистерапия орталығынан арнайы құттықтап келдік. Яғни біз қолға үйретілген иттердің көмегімен әртүрлі диагноз қойылған балаларға қол ұшын береміз. Айта кетсек, ортаға бейімделуге, ойлау қабілетін жақсартуға және де сөйлеу мүмкіндігін арттырамыз. Мерекелік концерттен бөлек қайырымдылық жәрмеңкесі де ұйымдастырылды. Сауда-саттықтан түскен барлық қаржы дертке шалдыққан Қыздарбеков Әшімнің еміне жұмсалатын болды. Сондай-ақ қала әкімдігінің қолдауымен мереке күні 1-8 сынып аралығындағы мектеп оқушылары үшін қоғамдық көліктер тегін қызмет көрсетті. Меруерт Балкиева, Назерке Нұрлан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Астана Қарағанды тас жолының құрылысына бөлінген 18 миллиард 200 миллион теңге жетпей қалған. Биыл қосымша 3 бағыт бойынша 23 миллиард теңге көлемінде қаржы бөлінді. Бұл ақшаның жұмсалуы мен игерілуін арнайы құрылған комиссия қадағалайтын болады. Сыбайлас жемқорлықтың алдын алу үшін құрылған ұжым мүшелері кезекті жиындарын өткізді. Комиссия жұмысының негізгі мақсаты мемлекеттік бағдарламалар аясында бөлінген қаржының жұмсалуын бақылап, тиімді және ұтымды игерілуіне қадағалау жүргізу. Қарағанды облысында 7 бағыт бойынша құрылған салалық комиссия мүшелері ой пікірлерін, туындаған мәселелерді талқылап есеп берді. Бас қосуға аумақтық партия филиалдарының басшылары да қатысты. Қарағанды Астана арасында жолдың бүгінгі соғылуы, оған былтырдан бері бөлінген ақша 18 миллиард 200 миллионнан астам ақша. Биылғы таңда тағы 3 бағытты жол соқпақшымыз. Оның үстіне тағы да 23 миллиардтың көлемінде ақша бөлініп жатыр. Енді басты мақсат мына біз депутаттар ретінде, комиссия мүшелері ретінде соны қаражат қалай жұмсалып жатыр. Мына жұмыс бағыты, мына графиктен қалай қалыс қалып жатыр ма, әлде немесе уақытында келе жатыр ма дегендей біраз шаруа атқарылып жатыр. Өзге де жаңалықтар жөнінде еліміздің барлық аймақтарында шылым шегудің алдын алуға бағытталған ілкімді шаралар ұйымдастырылуда. Облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының ұйытқы болуымен Қарағанды автоколик колледжінде темекі шегуге қарсы бағытталған акция өтті.
Бүгінде әлем бойынша темекіге әуес жандардың қарасы белең алып отыр. Осы орайда ұйымдастырылып отырған акцияның басты мақсаты – салауатты өмір салтын насихаттау. Жастар арасында темекі шегудің алдын алуға арналған ақпараттармен құлақтандыру. 5-ші ұлттық тексеру нәтижелеріне сүйенетін болсақ, біздің жастарымыз 11 жастан бастап темекі шегушілікпен айналысады екен. Яғни бұл дегеніміз репродуктивті денсаулық тұрғыдан алып қарасақ, біздің болашақ жастарымыз, әсіресе қыз балаларымыз 15 жастан бастап темекі шегеді. Яғни ол дегеніміз болашақ аналарымыз, болашақ қыздарымыз, ертеңгі күні болашақ аналарымыз өз ағзаларын өздері темекі уытымен уландырып жатыр. Қаламызда мемлекеттік рәміздерді орналастыру тәртібі мен стандарттарын түсіндіру мақсатында семинар өтті. Шараға 50-ден астам мемлекеттік қызметкер қатысты. Жиын барысында рәміздерді орналастыруда жіберілетін қателіктер айтылып, олардың алдын алу жұмыстары талқыланды. Мемлекеттік рәміздердің стандарттық талаптарын сақтауға аса жауапкершілікпен қарау керектігі және алдағы уақытта рәміздерді жасауға рұқсаты бар мекемелерге ғана тапсырыс беру қажеттігі түсіндірілді. Көк туымыздың тазалығы мен мемлекеттік әнұранымыздың дұрыс орындалуы үнемі қатаң бақылауда. Бүгінгі семинарға облысымыздың әрбір ауданынан, әрбір қаладан қатысып, оқу орындарын, оқу орын қызметкерлері қатысып отыр. Біз жүрде пікір алысып дегенде, әрбір өткізген шараларында да сол еліміздің негізгі нышандарын дұрыс қолданып, қалай насихаттаймыз, қалай жас ұрпаққа жеткіземіз, осы тұрғыда өткізген семинардың өте пайдалы деп болды деп есептейміз. Балалар тақырыбын жалғастырайық. Шаһарымыздағы балаларды қорғау мерекесіне орайластырылған шаралардың бастауын қала әкімі ашып берді. Мереке аясында шахмат сайысы ұйымдастырылып, оған 150-дей ойыншы қатысуда. Жарыс 10 күнге созылады. Балғындар мерекесі балалар және жеткіншектер сарайында ұйымдастырылды. Салтанат шара өнерпаздардың концертімен ашылды. Мерекеде қала әкімі сөз сөйлеп, балғындарды мерекесімен құттықтады. Қымбатты балалар, құрметті ата-аналар, біріншіден сіздерді 1-ші маусым халықаралық балаларды қорғау күнімен шын жүректен құттықтаймын. Армандаған мақсаттарыңызға жету үшін батылдық, төзімдік және ерік береке тілеймін. Шахмат адамның логикалық ой-өрісін дамытуға септігін тигізбек. Жарыс қаламыздағы 8-16 жас балалар арасында ұйымдастырылды. Аталмыш шара балалардың жазғы демалысына орай өткізілді. Бұл негізі Қарағанды қаласының елес жарысы. Бұл жарысы ұтқан адамдар, яғни ары қарай Қарағанды облысының және республикалық деңгейде қатыса алады. Бұл яғни жылдағы дәстүр. Балалар арасында өтеді және үлкендер арасында өтеді. Бүгін яғни осы шамамен бұл 10-ші жарыс деп саналады. Қаламызда шахмат федерациясы жақын арада құрылған. Балалар және жеткіншектер сарайында да шахмат үйірмесі бар. Жас өспірімдер мұнда келіп, логикалық ойындарды үйренеді. Шахмат сайысы жылдағы дәстүрге айналған. Әсел Әбдірахманова да үйірмеде дайындалады. Бұл жарыста да өз шеберлігін көрсетпек. Біз бүгін шахмат ойнап отырмыз және бүгін 1-ші күн. Балалар күніне орай жеткіншектер сарайында балалық шақтың жұлдызды сәттері атауымен бір күндік мереке өткізілді. Онда фотосессия, шеберлік ойындар, би жарыстар сияқты балғындарға арналған мерекелік шаралар кешке дейін жалғасты. Жеткіншектер сарайында 3500-дей бала бар. Бүгінгі мейрамға 60-қа тарта оқушы қатысты. Оқу жыл бойына біздің балаларымыз, өнерлі ұжымдарымыз өзара сайысқа түседі, жарыстарға түседі. Біз балалардың қорғау күніне арналып осындай дәстүрге айналған шаралар өткіземіз. Балалар және жеткіншектер сарайында би, ән, шахмат сияқты бірнеше үйірме бар. Жазғы демалыста осы үйірмелер жұмыс істеп, жасөспірімдердің уақытын тиімді өткізуіне атсалыспақ. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Балаларды қорғау күніне арналған шарадан дүкендер желісі де қалыс қалмады. Бұл жолы Аян супермаркеті кішкентай бүлдіршіндерге арнап мерекелік бағдарлама ұйымдастырды. Ертегі кейіпкерлерінің кейіпіне енген қызметкерлер барлық балаларға сыйлықтар таратты. Бұл күні бірде-бір бүлдіршін ертегі елінен келген кейіпкерлердің назарынан тыс қалмады. Көңілді сайыстарды біздің түсіру тобымыз да көріп қайтты.
Балаларға тегін сыйлықтар таратып, түрлі сайыстар ұйымдастырған Аян супермаркетіне бізде бас сұқтық. Фиксики мультфильмінің кейіпкерлері балдырғандар үшін сонау ертегі елінен арнайы келіпті. Мұндай тосын сыйды көремін деп ойламаған кішкентай балғындардың қуаныштарында шек жоқ. 7 жастағы Жансая да барлық ойындар мен жарыстарға белсене қатысқандардың бірі. Айтуынша, бүгінгідей ерекше күнді ол ешқашан ұмытпаймын дейді. Жақсы болды. Бізге бүгін тамаша сөз берді. Соны ойнадық, бередік, секірдік. Өте тамаша болды. Маған ұнады. Сондай ақ көңілді мерекенің думанды үні балаларды ғана емес, сырттай бақылап тұрған үлкендерді де қызыққа бөледі. Концерттік шара туралы алдын ала жарияланған жарнамадан естіп білдік деген тұрғындар дүкен басшылығының ұйымдастырған шарасына дән риза. Бүгін Аян супермаркетіне көп алғысымызды білдіреміз. Осындай шаралар өткізіп жатқандарына балаларымыз қуанып жатыр. Естідік, бүгін мереке болатыны. Ерте тұрып келіп отырмыз осында шараларға. Өте қуаныштымыз. Рахмет Аян супермаркетіне. Сайыс барысында көбікті жаңбыр кішкентай балдырғандармен қатар үлкендерге де ерекше көңіл күй сыйлады. Түкенге келген жас пен кәрге дейін көбікті жаңбырды қызықтады. Бүлдіршіндерге жұмсақ ойыншықтар мен тәтті дәмділер сыйлыққа берілді. Ал дүкен әкімшілігінің қызметкерлері кішкентай қарағандылықтарды мерекелерімен құттықтады. Барлық балаларға тек қана қуаныш пен бақыт тілеймін, езулерінен күлкі кетпесін. Біз әркез қала қонақтары мен қала тұрғындарына көтеріңкі көңіл күй сыйлайтын боламыз. Дәл осындай шара Аян дүкендер желісі бойынша Қарағанды қаласынан бөлек Теміртау мен Астана қаласында ұйымдастырылды. Аталмыш супермаркет желісі ең алғаш рет осыдан 15 жыл бұрын ашылған болатын. Содан бері жыл сайын балалар мерекесін ұйымдастыру дәстүрге дейінгі енген. Меруерт Балкеева, Төлеген Рашитов, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге келген басты жаңалықтардың ретіміне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Телеарна ұжымының атынан кішкентай бүлдіршіндерімізді, көрермендерімізді бүгінгі мерекелерімен құттықтаймыз. Аман, сау болыңыздар.